Сәлем достар, бүгін сіздермен сникерс пирогының рецептімен бөлісемін. Бізге керек сары май, жұмыртқа, қант, ұн, какао, қамыр қопсытқыш. Ерітілген сары майға жұмыртқаны, қантты қосып миксерлейміз. Біркелкі масса болғанша шамамен 2 минуттай. Електен өткізілген какао, ұн, қамыр қопсытқышты қосып миксермен араластырамыз. Кейін жұмсақ қамыр илейміз. Егерде қамыр қолыңызға жабысып жатса, сәл ұн қосып, жұмсақ қолға жабыспайтын қамыр илейміз. Дайын болған қамырды пищевой пленкаға орап, холодильникке 30 минутқа саламыз. Салмасына вареная сгущенка, арахис жаңғағы керек. Вареная сгущенкаға арахис жаңғағын қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Форманың астына пергамент қағазын төсейміз. Енді қамырдың үлкен бөлігін алып, форманың астына жайып шығамыз. Кейін кішкентай қамырды алып, бортиктер жасап, форма келтіреміз. Форманың үстіне салмасын салып түзелейміз. Шанышқымен әдемі форма жасаймыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 30 минут пісіреміз. Пирог пісіп суығаннан кейін үстіне глазурь жасаймыз. Ол үшін бізге керек шоколад, май, арахис. Шоколад пен майды ерітеміз. Микроволновкада ерітсеңіздер де болады, немесе водяной баняда. Мен водяной баняда еріттім. Еріген шоколадтың үстіне арахисті салып араластырамыз. Пирогымыздың үстінен шоколадты құямыз, түзулейміз, қатқанша холодильникке салып қоямыз. Біздің өте дәмді сникерс пирогымыз дайын болды. Тура сникерс шоколадын жегендей боласың. Шоколад, жаңғақ, вареная сгущенка, песочное тесто барлығы керемет бір-бірімен үйлеседі. Жасап көріңіздер, лайк, подписка ұмытпаңыздар. Көп рахмет.